Елімізде жер қатынастарында бірқатар мәселелер бар. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өңірлерде ұйымдастырған жиындарда олардың бірқатары шешімін тапты. Мәселен, Атырауда 227, Семейде 3000-нан астам адам жер кезегінен шығып қалған. Зерттей келе оған 10 жылдай бұрын тіркеу жүргізілгеннен құжаттың жоғалып кеткені себеп болған анықталған. Осындай сипаттағы себептер өзге де өңірлерде бар екен. Қазір Қазақстанда 1 200 000-нан астам азамат жер алу үшін кезекте тұр, бірақ үлестіріліп жатқан телімдер саны өте аз. Қазір осы мәселені шешу үшін арнайы ұсыныстар әзірленіп жатыр. Инженерлік әзірленген алқаптар берілуі тиіс. Инженерлік әзірленген алқаптар ол кемінде су жүйесін және электр жүйесінің қамтылуы тиіс. Ауыл бюджеттік ақшаны қажет етеді. Сондықтан да 1 200 000 адамды әп сәтте бір жыл, екі жыл, 10 жыл, 20 жылдың ішінде біз олардың несін мұқтажын қанағаттандыруға мүмкіндігіміз жоқ.